Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, қайырлы күн, қадірменді Қазспорт арнасының теле көрермендері, Тараз қаласы, Есіл командасының либерасы Азамат Балағазинов екенінде айта кетейік. Тараз командасының либерасы бірінші номерде өнер көрсетеді. Оказалось, команда, которая не являлась фаворитом, Буревестник обыграла Терау, обыграл в решающем пятом сете 15-10. Ну и 3-2, соответственно, 1-0 повели они в серии. Что будет здесь и что будет сейчас, очень любопытно посмотреть. Понятное дело, что Тарас на бумаге, да, по всем раскладам, конечно же, является фаворитом в этой встрече. И цель, которая стоит перед клубом, да, перед командой Бориса Гребенникова, она проста, да. Нужно одержать последнюю игру в любой серии, точнее, финальная, да, ну и в полуфинальной в том числе. Стать чемпионами в этом сезоне. Для этого все делает и... Бірақ кез келген сәтте Борис Гребенников қосалық құрамдағы ойыншыларды алаңға жібере алады. Ой, Сергей Костев ыңғайсыз қабылдаған. Михаил Бабков әдемі тастады. Доп қазір қайтадан Есіл командасына бұйырды. Денис Горбачев! Бірінші аймақтан Денис тағы да Джойхын ұрды, өте қатты ұрды. 15-12. Тосқауылда қайтара алмай қалды. Бойым көрмеді блокты. Ар жақта қорғаныс шебінде ойнағандарда қайтара алмады. Биік секірген, биік көтерілген доп еді. Даймир Әкімов пен Вугар Байрамов тосқауылда болды. Нұрлыбек Нұрмағанбетов бірінші қарқын. Даймир Әкімов әрине Даймир мұндай доптар мүлті жібермейтін түсінікті. 13-15. Мұндай Тараздың мықты құрамы биыл маусым басында жасақталды. Дамир Әкімов келді. Одан кейін Байрамов, Вари Боудин келді. Нұрлыбек Нұрмағанбетов, Қалымжан Үркімбаевтар өткен маусымда ойнап жүрген еді. Сергей Костев ұпай алды. Больше в минус идут для его коллектива, нежели в плюс. Не могут собраться сразу в Риводин. Шикарная, мощная подача, разговоров нет. Костев рискует. Шестой зоны. Риводин этот мяч поднимает. Гелизудинов аккуратненько в край попадает. Все как и должно быть, да, наверное, в этой расстановке. Ну что, концовку Тарас, безусловно, забирает. Тура ортаға қарай асырған. Эйс болған секілді. Жоқ, аут. 1-0. Алексей Терининің командасының пайдасына. Терин Мырза. Осы төртінші айналым барысында командасын жақсы жинақтай білді. Соның нәтижесінде де алғашқы төрт команданың қатарына қосылған еді. Бірінші қарқын бұл жерде Алымжан Үркімбаев еш қиындықсыз бұл комбинацияға нүкте қойды. 1-1. Но тоже момент любопытный. Те самые для себя минус 4 Тарас отыграл в первой партии. Как Есиль отреагирует? Ну вот снова Бабков не рискует. Да, может быть неудобно. Просто сбросом. Ох, какая неудобная доводка. Ну, приходится просто отправлять мяч на половину соперника. Но в атаке не получилось. Получилось на блоке. Сейчас Каиргалиев молодчина. Сол жерде бір сылбырлық танытып қойды. Әлсізде орды. Сергей Костев, Егор Тарасов, және тосқауыл Азамат Балағазинов дайын болды. Михаил Бабков, оның ұрғанында тосқауылға тиген еді. Жаслан Өтегенов соңына дейін жүгірді, ұмтылды, топқа жете алмады. 19-24. Сәкен Қайырғалиев. Сәкен тәуекелге барып, тамаша қоса алатын білеміз допты ойынға. Ох, қателік. Мәди Мәкеновтың басына тиіп кетті. Осылайша ардақты ағайын. Активные выгодными действиями. Акимов на подаче. Хорошо сейчас на блоке. Мягенько. Тарасов. Не так много вариантов, да, сейчас у Егора Тарасова. Тут как бы самый простой вырисовывается. Это, конечно же,
не Горбачев, не стал Костева задействовать. Но, может быть, оно и правильно. Да, тут поудобнее было сейчас эту передачу делать. Ну и Горбачев не стал на силу, да, так накатом. Мариводин не успел к этому мячу. По одному. По одному. На старте третьего сета. От сетки мяч сейчас, по-моему, даже не коснулся блока. Площадку? Да, площадку. Так, небольшая пауза. У некогда умбер. Сергей Костев тогда Коста, биек. Ортада Вариводжин өзі қайтарды да. Виталийдің ұрған доп торға тейіп кетті. Ал қазір Денис Горбачев. Тағы да өте бейк асырылды. Дениске қарай доп. Горбачев бірінші кезеңдегі, бірінші кезең барысында көрсеткен өнерін осы бір шерде қайталады. 13-11. 3-0 деген есепті жоққа шығаруға жақын тұр. Жақындат. Ой, Нұрлыбектің осы бір шешімі. Өте тиімді болды. Өте құйтырқы болды. Тура ортаға Вариводжин қайтарды. Екінші қарқынмен Рустам Гелязудинов, Денис Горбачев. Топқа Виталий Вариводжин үлгерді. Бірақ Тараз командасы шабулсыз қалды. Егор Тарасов. Ешкім дайын болмады. Тарасовтың осы бір әрекетіне 26-25 сет бол. Екі матч бол болды. Енді Есілдің еншісінде бірінші сет бол. Михаил Бабков, тағы планер, Вариводжин тым биік. Және 4-ші партияны тамашалаймыз қадыр мен жанкүйерлер. 27-25. Потому что Есель выходит вперед. Первый в этой партии 3-2 в этом сете. Снова есть смягчение от блока. Бабков. Нет, пока не получается. Нету стабильности у Михаила Бабкова. Именно вот, чтобы хладнокровно, да, завершать каждую комбинацию, когда играет через него. Пока 50%, на мой взгляд, процент реализации. Хотя, может быть, даже и поменьше. Можно было сейчас, да, попробовать убежать по счету. Не случилось. 4-3. Айтхан естідік жаңа. Егор Тарасов, Рустам Гелязудинов, және Оңолбек Қаныбекұлы тосқауыл артық шепте. Рустам Гелязудинов дайын еді. Вариводжин да біраз шаршаған секілді. Денис Горбачев. 12-10. 12-10. Ақырындап, ақырындап үстіп майдалап қазір. Партия көрсеткіші бойынша да Есіл командасы есепті теңестіріп алайын деп тұр. Оңылбек Қаныбекұлы ода ар жақта. Рустам Гелязудинов та қайтара алмады. Шабуыл нашарлап қалды. Оңылбек шыққаннан кейін қазір Сергей Костевтің бір өзі қарсыластың. Есіл как раз таки сейчас и нуждается в этом съеме. Причем чем быстрее, тем лучше. Кумбаев, его подача, ну не назовешь простой. Без атаки Есиль остается. И вот он момент. Колесник. Колесник сейчас в тройной блок прилетает. Но там можно всех называть, да, кто сейчас при этом блоке поучаствовал. Митяев, Горбачев, кто третий, я не увидел. 24-22, и вот они сетболы. Будет ли рисковать Горбачев при сетболах? Я думаю, имеет полное право. Хорошо, в линию, но Гелязудинов ждал. А здесь Гелязудинов еще и ошибается. Причем нет касания блока. И вот так вот матч, который на первый взгляд должен был для Тараза проходить без каких-либо волнений. Весь партия жалғасты. Егор Тарасов бастады. До бортада Рустам Гелязудинов. Дамир Акимов алғашқы пайды алды. 5-ші кезеңдегі 1-0. Тараздың пайдасына.
Азамат Балағазинов көп дүниеде осы Есілдің либерасына тікелей байланысты. Дамир Акимов доп ойында, бірақ тым қатты ұрып жіберді. Дамир аут, бірде бір. Тамаша! Гелязудинов қазір доп Есілде. Михаил Бабков 7-4. Бағана жіберген есен қайтарып алды. 7-4. Үш ұпай басымдық. Рустамның да жағдайы қиындап қалғанды. Нұрлыбек Нұрмағанбетов асырғаннан кейін оруға тура келді. Ал осы тұста бағана Вугар Байрамовта блокты жарытып жатқан жоқ еді. Қазір ортада ойнап жатқан Тараздың ойыншылары да тосқауылды дұрыс қоя алмауда. 5-7 Денис Горбачев өзі қателесті. Допты ойынға қосу кезінде. Жанкүйерлер жергілікті болды. Қалымжан Үркінбаев, ертең біз өзгеріс көретін шығармыз. Денис Ещенканың да шығып қалуы әбден мүмкін. Михаил Бабков әзірше ойын жүруде, сондықтан көп араластыруда. Ал Колесник қателесті. Оның ұрғаны тордан аспай қалды. 8-5. Нурмухамбетов будет подавать. Ну что, Нурлыбек будет рисковать. Ну так, я бы сказал, на 50% своей возможности. Горбачев от блока мяч в площадку. Теренин сейчас сразу же побежал и дает запрос на то, что этот мяч в площадку не прилетает. Хотя вот с этой главной камеры, да, оказалось, что мяч, ну, мог зацепить линию. Ну, давайте еще раз. От блока. Да нет, это аут. Это аут 100%, тем более, что Алексей Теренин прямо на линии находился. Не знаю, давайте дождемся, потому что сколько раз было, что мы говорили одно, получалось другое. 15-14. Ну что, Сергей Костев, Денис Горбачев и, как мне кажется, Михаил Бабков – это одни из главных героев. Да и весь Есіл в целом, наверное. Я сенсация. Қазір менде жанкүйерлер Мәди Мәкенов, Сәкен Қайырғалиев. Бұл жерде Тарасовты да айта өткеніміз жөн. 2-0 есебімен жеңіліп жатып, Есіл командасы бұл кездесуді жеңіп кетті.